Ауыл партиясы «Азбен қаламды» сындар антологиясын шығарды. Жырақта жүріп, жерге деген махаббат жолдар арқылы жеткізген. Әкем, қалай шешемді, өле арасының кезде жоқ, шығартылды кезде. Антология Ашрапта Алталаш басыныңсы, қан қырғысы, туып өскен ақындардың жырлары екен. Бүгінгі антология тұсаукесеріне жырақтағы 100-ден аса ақын келді. Бәрі де тума жырға ағылып тұр. Үшіншіде тербейді жер бесігім, жерген ісім торқалы топырын тең, анамның құрсында соң не қам. Онсызда көп шерлі азаматтан жырын атам етіп шығаруды ұлпасы ұлғалған. Шетелде жүрген өзінің осы еліне, жеріне деген, қазақстандықтарға деген өзінің сүйіспеншілігін, махаба, сағынышын жыржылармен жеткізіп жүріп, талөңдерді жіберіп жатады. Азаттығым ғажап күнім аталған антология халыққа да қол жетіп, тұсаукесерге қатысқан барлық ақын мүшәйрада да бақсын асады. Жеңімпаздар құрмет грамотасымен қатар арнайы сыйлықтармен марапатталмақ. Мақсат Толықбай, Әли Әшім, Информбюро, Астана.